Қаратау ауданында халықты бірінші инфрақұрылымдық мәселе толғандырады. Мұнда жол, ауыз су және көгілдір отын мәселесі өзекті. Дегенмен Қаратау ауданының әкімі Абзал Әліқұлов мәселелерді рет-ретімен шешіп жатқанын баса айтты. Қазіргі таңда ауданда жол мәселесі де шешімін тауып жатыр. Көшелер кеңейтіліп, асфальт төселуде. Сондай-ақ ұзындығы 39 шақырымды құрайтын 108 топырақ көшеге шағалтас төсеу жұмыстары жүргізілуде. Ағымдағы жылы аудан аумағында Азат, Ақжайық, Асар 2, Бозарық шағын аудандары, Бозарық саяжай мен Орманшы мәртебе, Қайнарбұлақ достық тұрғын алаптарында 16 көшеге орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді. Сонымен қатар Тұран шағын ауданында орналасқан көп қабатты тұрғын үйлерге баратын 1-ші, 2-ші және 7-ші көшелер күрделі жұмыстары жүргізіліп жатыр. 3-ші көшені бітіріп болдық. Ал Сайрам тұрғын алабында облыстық маңызы бар 4 көшеде 2018 жылдан бастап жұмыстар басталғандығын күрделі жұмыстары осы жылдың аяғында пайдалануға беріледі толығымен. Қазіргі уақытта ауданда жалпы ұзындығы 39 шақырымды құрайтын 108 топырақ көшелерге шағал тас төсеу жұмыстары жалғасып келе жатыр. Ауданда жекенің иелігіндегі трансформатордан қуат көзін алып отырған елді мекендер жетерлік. Соның бірі Таскен тұрғын алабы. Биыл таскендіктер оңтүстік жарық транзит жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің инвестициялық бағдарламасы аясында сапалы электр жарығына қол жеткізбек. Аудандағы Таскен тұрғын алабының ескі электр жүйелерін жаңарту қолға алынды. Аталған жұмыстар оңтүстік жарық транзит мекемесінің инвестициялық бағдарламасы аясында ұйымдастырылуда. Сонымен қатар Асар 2, Достық шағын аудандары мен Тассай тұрғын алабын және Азат шағын ауданының жаңа құрылыс аумағы мен Қайтпас шағын ауданы және Достық тұрғын алабындағы жекеменшік электр жарығын пайдаланып отырған аумақтарын сапалы электр жарығымен қамту бойынша құрылыс жұмыстары кестеге сәйкес жүргізілді. Сондай-ақ ауданда коронавирустық инфекцияның алдын алу шаралары да тиісті түрде жүргізілуде. Көп қабатты тұрғын үйлер аптасына 2 рет дезинфекцияланса, балалар алаңшалары, автомобиль жолдары мен жаяу жүргінші жолдары жиі залалсыздандырылады екен. Пандемияның артына байланысты аудан аумағын дезинфекциялау жұмыстары күшейту жүргізілді. Көп қабатты тұрғын үйлерге қызмет көрсетуші мекемелер тарапынан бұл КСК барлық көп қабатты тұрғын үйлерге аптасына 2 рет дезинфекциялау жұмыстары жүргізілді. Санитарлықты тазалықты сақтау бойынша қазіргі таңда біздің аудан 10 аумаққа бөліп қойғанбыз. Оның жұмыстарын Ақсемсер строй сервисі жүргізіп жатыр. Қазіргі таңда 520 куб жылдың басынан құл қоқыс шығарылған, 218 шақырым ирригациялық жүйелер тазаланған және 350 ағашты санитарлық қырқу және 46 гектар аумақта жерлерді шөбін өру жұмыстары жүргізілдік. Айта өтейік, брифинг барысында Абзал Шымкентбайұлы ауданның инфрақұрылым және коммуналдық шаруашылық саласына қатысты сауалдарға жауап беріп, алдағы уақытта аудандағы шешімін табу тиіс мәселелер бойынша тиісті жұмыстарды жүргізу жалғасатындығын мәлімдеді. Нұрлан Пайызов, Нұрланбек Саидов, Саят Асанханов, Нарньюс.